Арма көрімен 24 кезет арнасында түскі жаңалықтар студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Еріктілер қозғалысының белсендісі блогер Перизат Қайратқа қатысты тағы бір заңсыз әрекет анықталды. Ол 200 миллионнан астам тенге жымқырды деген күдікке ілініп отыр. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Яғни Перизат Қайрат былтыр қарашада Палестина тұрғындарына гуманитарлық көмек көрсету үшін қаражат жинауды ұйымдастырған. Сөйтіп, 90 айында осы ақша есебінен элиталық тұрғын үй кешенінен құны 49 миллион тенге болатын 3 бөлмелі пәтер және 30 миллионға жаңа автокөлік сатып алған екен. Сондай ол белгілі брендтегі зергерлік бұйымдар мен киімдер алды деп тағы да күдікке ілінді. Бұған дейін агенттік Перизат Қайратты су тасқыны кезінде тұрғындарға көмекке жиналған 1,5 миллиард теңгені жымқырды деп хабарлаған болатын. Астана қаласының тергеу соты күдіктіні 2 айға қамау алды. Fitch Rating халықаралық рейтинг агенттігі Қазақстанның тәуелсіз кредиттік рейтингін BBB деңгейінде растады. Яғни болжам тұрақты деп бағаланды. Қазақстанның рейтингін қолдайтын негізгі факторы елдің қаржылық икемділігін қамтамасыз ететін қуатты сыртқы буферлер болып отыр. Ұлттық қордың валюталық активтері мен ресми алтын валюта резервтері жалпы ішкі өнімнің 38%-на жетті. Бұған инвестициялардың 8,4% деңгейіндегі кірістілігі және алтын бағасының өсуі ықпал етті. Сарапшылар мұнай саласына тәуелділікті азайтуға ықпал ететін көлік және жаңартылатын энергия секторларын дамыту бойынша жасалып жатқан қадамдарды да ескерген. Агенттік кең ауқымды қайталама санкциялар салу деңгейінің төмен екенін де атап өтті. Біз онсыз да ТМД бойынша жалғыз инвестициялық рейтинг бар мемлекетпіз. Біздің инвестициялық рейтингтің болжамы күшейсе, бізге халықаралық инвестициялар көбірек келе бастайтын болады. Былтыр қалай болды? Биыл солай қалдық. Біз құлаған жоқпыз. Растады. Егер ештеңе өзгермесе, олар растайды. Бұл біз үшін өте жақсы. Себебі бізде қазір әлемде түрлі турбуленция жағдайлар болып жатыр, соғыстар болып жатыр. Осы кезде кейде көп елдердің рейтингтері арасында түсіріп қояды. Өйткені болашақ қауіптер пайда болады. Ал біздің болашақ рейтингтеріміз, тәуекелдеріміз баяғы деңгейде, ол асқан жоқ. Бұл біз үшін белгілі бір Қазақстан тұрақты, ондай қатты ештеңе өзгере қоймайтын жайлы мемлекет деген сигнал береді. Ел мектептеріндегі балалардың тамақтану сапасын арттыру қажет. Агроөнеркәсіптік кәсіпорындар оқу ордаларымен серіктестік орнатуы керек. Қасым Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің форумында осылай деді. Енді жауаптылар мектеп асханаларындағы азық-түліктің сапасын қадағалауы тиіс. Сондай-ақ президент Маңғыстау облысындағы оқушылардың жаппай улану оқиғасын еске салып, мұндай жағдайлардың қайталануына жол бермеу керек екенін қадап айтты. Бұл тұста қазір жұмыс атқарылып жатыр. Оқу ағарту министрлігі мектептердегі асханаларға бақылау жүргізіп, заң бұзушылықтарды жою туралы нұсқама берген. Енді арнайы мәзірді әзірлеумен жергілікті білім басқармасы емес, денсаулық сақтау министрлігінің мамандары айналысатын болады. В этом году мы в 7 законодательных актах ввели изменения. Биыл 7 заңнамалық актіге тамақтану сапасын арттыратын өзгерістер енгізілді. Сонда қоғамдық бақылау жұмысы заңдастырылды. Бұрын тексеру комиссиялар асханаларда айына тек бір рет тексерсе, енді күнделікті тексеріп отыруға құқы бар. Бұған қоса бұрын медицина саласының мамандары комиссия мүшесінде болмайтын, ал енді олар міндетті түрде болуға тиіс. Себебі медицина мамандары азық-түлік сапасын дұрыс бағалай алады. Биыл елдің астықты экспорттау әлеуеті 12 миллион тоннаға жетті. Бұл өте жақсы, әрі ауқымды көрсеткіш. Мемлекет басшысы Астанада өткен ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің форумында осылай деді. Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің міндетті шаруаларға өз өнімдерін шетелге шығару үшін жан-жақты қолдау көрсету екенін айтты. Қазір елде сыйымдылығы 700 мың тонна болатын қоймалар салу мен жаңартудың кешенді жоспары қабылданды. Президент отандық агроөнім өндірушілердің алдына дәстүрлі өткізу нарығын сақтап қана қоймай, экспортты әр тараптандыру міндетін қойды. Благодаря поддержке, опять-таки, профильных министерств. Ведомстволардың әсіресе сауда және интеграция министрлігінің қолдау аясында қайта өңдеу өнеркәсібі дамып келеді. Бұл тұста мемлекет басшысының агроөнеркәсіп кешені алдына өңделген өнім үлесін 70%-ға ұлғайту тапсырмасын айтуымыз керек. Үкімет оның аясында маңызды қадамдар жасады. Елде ауыл шаруашылығы техникасын жаңарту деңгейі жылына 10%-ға жетуі керек. Сала еңбеккерлері форумда мемлекет басшысы осындай тапсырма жүктеді. Қазір агротехника паркінің 76% тозған. Жуырда отандық шаруашылық техникаларын 5%-мен жеңілдетілген лизингке беру бағдарламасы іске қосылады.
Жобаның қаржыландыруға 12 миллиард теңге бөлінеді деп отыр. Сондай-ақ биыл елде 4,5 мыңнан астам трактор мен астық жинайтын 815 комбайн шығарылды. Дано поручение главы государства. Техниканы жаңарту деңгейін жылына 10%-ға жеткізу тапсырмасы жүктелді. Қазіргі болжамға сәйкес, жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 5,5%-ға жеткіземіз. Ал шарауларға арналған бағдарламаларға қазір 200 миллиардқа жуық теңге бөлініп жатыр. Лизингті қосқанда биыл жалпы 320 миллиард теңге осы жұмыстарға бағытталды. Естеріңізде болса, күні кеше мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылық еңбеккерлерінің форумында елдегі жылқы шаруашылығын дамытуға қатысты бірқатар міндет жүктеді. Осы ретте тақырыпты талқылау үшін дәл қазір тікелей эфирде Zoom-ға жылқы шаруашылығын дамыту тақырыбында сөйлейтін Әлібек Базарғалиев мырзамен тікелей эфирде қосыламыз. Қазақ жылқы шаруашылығы және жем-шөп өндіру ғылыми зерттеу институтының басқарма төрағасы. Әлібек мырза, қайырлы күн. Дауысыңыз сізге анық естіле ме? Естіліп тұр, қайырлы күн. Жалпы жылқы шаруашылығында сіз басқарып отырған қандай жұмыстар атқарылып жатыр осыған дейін? Және жоспарларыңыз қалай? Бірінші осы сіздердің тыныс тіршіліктеріңізге назар салайық. Не, кеше осы ауыл шаруашылық форумында президентіміз осы ауыл шаруашылық ауыл шаруашылығына жылқы шаруашылығын өркендетуді, соның ішіндегі жылқы шаруашылығының ғылыми зерттеу институтын ашуды тапсырған болатын. Бүгінгі таңда осы қолға алынып отқан жағдай осы Қазақстанымыздағы, Қазақ даласындағы қандай жылқының түрлері бар. Біздерде мысалы адай жылқысы, қостанай жылқысы және мұғалжар көшім жылқысы басқа да типтері бар. Осының бәрін зерттеу және осылардың бәрін асылдандыру және 4 миллион 200 жылқы болатын болса, оның 1% асылданғанын сіз айтып кетті. Енді осының деңгейін көтеріп, осы жылқыларымызды әрі қарай мына ғалымдарымыздың басын бір жерге қосып, ғылыми зерттеу институтына осы жылқыларымыздың бәрін асылдандыруға үлкен еңбек етеміз деген осындай жұмысты қолға алып жатырық. Мемлекет басшысы осы адай жылқысын айтып өтті, қостанай жылқысын жалпы күні кеше ғана осы ұлы дала көшпенді ойындарында жорық кезінде найман жылқысы жетісу бағытында жылқылар қосылды. Бірақ дегенмен де көкейде бәрібір күмән тұрады. Яғни қостанай жылқысының жеті атасы белгілі, ал адай жылқысының жай күйі қалай? Жақсы, адай жылқысы деп біз рухтанып біздің жылқы жеті қазынамыздың бірі деп сөз жүнінде айтқаныңызбен жаңа сөзіңіз аузыңызда ғылыми тұрғыда бұның статусы қалай және ғылыми тұрғыда қалай селекция жүріп жатыр? Біз тағы да осы тақырыпта осы тұқымды көбейту үшін әрі сақтау үшін ғылыми тұрғыда не істеуіміз керек? Арнайы зауыттар бұрынғы абсенттерді өсіргендей сондай бір жүйеленуіміз керек пе? Әлбетте ол керек. Президентіміз дер кезінде айтып кетті осы адай жылқысының тұқым ретінде бөлініп шыққанын, адай тұқымы ретінде. Оны айтып кетті және қостанай жылқысын, ол енді спорттық бағыттағы жылқылар ғой. Қазіргі бүгінгі таңда әлемде 1300 шақырымды бағындырған ешқандай елде ондай жылқы тіркелген жоқ бүгінгі таңда. Осы әлемдік деңгейге егер де шығатын болып атса, осы бірден бір шығарып әлемге танытатын осы еліміздің көк байрағын көтеретін адай жылқысы деп есептелінеді. Енді бүгінгі таңда сіздің қойып отқан сұрағыңыз түсінікті. Бұнымен осы бұрын ғалымдарымыз айналысқан, Иманғалиев деген үлкен ғалым айналысқан, бұл дүниеден өтіп кетті. Одан кейін де басқа ғалымдарымыз айналысып осы зерттеп жатыр. Жеті атасы бұның бірінші зерттелгенде жеті атасы болу керек негізі. Бұл жеті атасы болмай, бұған тұқымдық неде тіркелмейді ғой. Сондықтан да бұндай күмән болмау керек. Адай жылқысы бар, адай жылқысы өркендейді. Адай жылқысы бұйыртса, Алла қаласа, алдымыздағы үлкен әлемдік деңгейде бір туымыз желбірететін Қазақтың даласындағы жылқының бірі осы. Енді мына қостанай жылқысын алатын болсақ, бұл жерде біздің дұрыс айтып кетті. Қазір ұлттық ойындарымыз бар, біздің ол осы ұлттық ойындарда додада шабатын біздің өзіміздің баяғы
осы ата-бабамыз мәдени қазанатты көтеруіміз керек. Осы қазанаттың жолында, осы өркендеу жолында жұмыс жасауымыз керек. Ғалымдарымыз бәрі бірігіп. Жалпы бізде жылқы зауыттары жекеменшік қой. Әлгінде жылқы тұқымдарын сатып ала ма, әлде иелер бағалау керек пе? Немесе Маңғыстауда кешегі көкмойнақтың үйірі, солтүстіктегі Қостанайда сол маңда зауыттардың іргесін қалау керек пе деп қалай ойлайсыз? Әлде бұрынғы кеңес үкіметінен қалған мына оңтүстіктегі зауыттарға қарай жылқыларды көшіреміз бе? Қалай, әрине әлде ақылдасу үстінде ғой, дегенмен де маман ретінде өзіңіздің пікіріңізді білсек. Түсінікті, бұл ғылыми зерттеу институты ол жаңағы жылқылардың бәрін әкеліп Ақтөбе өңірінде сол заводтың айналасында шоғырландырып оны зерттеу деген ол қате ұғым болады. Неге десеңіз, қазақтың даласында 4 миллион жылқы болатын болса, 4 миллион жылқының жаңағы бір пайызы 40 мың, сондықтан да әр елді мекенде мысалға Қызылорда облысында Құланды баяғы типті жылқысы болатын болса, сол жерде өркендетіледі. Өскеменде қабы типі жылқы болса, сол қабы типін Өскеменде. Бестау типі мен селек типі Павлодар өңірінде ме, сол Павлодар өңірінде. Мұғалжар көшім жылқысы батыс өңірінде ме, батыс өңірінде. Қостанайды сол Қостанай, бірақ жаңағы біздерде қорада ұсталатын жылқылар бар ғой, спорттық жылқылар. Оларды жаңағы Ақтөбенің жаңағы заводты маңына келіп, оларды селекциялық тұрғыда және біздің генетикалық тұрғыда олардың ұрықтарын алып, оларды көбейтіп осылай жұмыстануға. Неге десеңіз, мына Қостанай жылқысы қазір, кеше президентіміз айтып кетті, өте жағдай қиын жағдайда. Неге десеңіз, мал басы азайып кетті, жылқы басы. Әлібек мырза, енді алдағы уақыттарда осы жылқы институтын ілгерілету, дамыту, елдегі асыл тұқымды жылқыларды көбейту бойынша өзіңіз секілді мамандарға сенеміз. Өйткені біз осы жылқының тұяғымен жер даланы бағындырып, осы ұлан байтақ жерге ие болып деп сөз жүзінде айтқанмен, бірақ сіз айтқандай әлі де ғылыми тұрғыда, әлі де кітапқа қағаз жүзінде насихаттау мәселесі сіздің айтқаныңыздай кезек күттірмейтін шаруа. Уақыт бөлгеніңізге, сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақыттары міндетті түрде осы тақырыппен қайта жүздесемін деген ойдамыз. Бізбен сұхбаттасқан қадірлі көрермен Әлібек Базарғалиев, қазақ жылқы шаруашылығы және жем шөп өндіру ғылыми зерттеу институтының басқарма төрағасы. Хабарымызды ел ақпаратымен жалғастырайық. Атырау облысында мектеп құрылысы 3 жылға созылып кетті. Еспол ауылында 320 орынға арналған білім ордасының іргетасы 2021 жылы қаланған, бірақ мердігер құрылыс материалдарының қымбаттауын сылтау етіп, жүктелген міндеттемені орында алмай отыр. Қазір ол сот арқылы шеттетіліп, жаңа мекеме іске кірісті. Екі қабатты мектептің тек қабырғалары ғана қаланып біткен, есік терезеден айтпаған, өзіне шатырдың өзі жартылай жабылған. Қазір жаңа мекеме баяу болса да жұмысты жүргізіп жатыр. Біз бұны маусым айынан бастап алдық. Жаңа компания құрылыстың жалпы несі тас қалану біттірді. Біз қалған жұмысын бастап алдық. Жалпы қазір жоғарғы крышасын жасап жатырмыз және тоқ жүргізу, сантехника жұмыстарын бастап жасап жатырмыз. Келесі қыркүйек айына шейін бітіруге тырысамыз. Еспол ауылдық округінде 5000-ға жуық адам тұрады. Сол себепті мектепке сұраныс жоғары. Оқушылар үш жерде білім алуға мәжбүр. Жаңа мектеп қолданысқа берілсе, елді мекеннің біраз проблемасы шешілетін еді, дейді ауыл әкімі Асхат Тілекқабыл. Негізінен ауылымызда үш орта мектеп бар. Бірақ та оның біреуі апатты жағдайда, 36 жыл салынған мектеп. Екіншісі бұрынғы 140 балалық балабақша, сәйкестерге ғимаратта отыр. Сондықтан бұл мектеп біткенде 140 балалық сәйкестендірілген мектептің орнын балабақшаға айналдырып, себебі әр жылда орта есеппен ауылымызда 100-ден 110-ға дейін балабақша кезегінде тұрады. Дегенмен 3 гектар аумақты алып жатқан құрылыс алаңында атқарылатын жұмыс жеткілікті, әлі жылу жүйесі мен жарық тарту керек. Қазір біз мектеп құрылысы басынан 8 жұмысшыны ғана іздестірдік. Негізгі жұмыс тоқтап тұрғаны рас. Себебі бұл бұрынғы бөлінген қаражат жетпей қалғандықтан қазір бюджет қайтадан нақтыланып жатқан көрінеді. Қазір облыс бойынша балалар 10 мектепте 3 ауысыммен оқып жатыр. Индер ауданының өзіне 3 мектеп керек. Жалпы аймақта биыл 9 мектептің құрылысы басталған. Арыстанбек Кенжай, Айбек Байзақов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау облысы. Осы Атырау облысындағы Шалғай ауылдарда биыл 26 медицина нысанының құрылысы басталды.
Бұл жұмыстары ауылдық жерлерде денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде қолға алынды. 15 емдеу мекемесі жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Қазір 7 ауылдағы құрылыс толық аяқталды. 2027 жылға дейін облыстағы барлық елді мекен дәрігерлік амбулаториялар және медициналық пункттермен қамтылады. Исатай ауданы Ақыстау ауылынан Өркен Ақшам ауданы фельдшерлік акушерлік пункт құрылысы, Құрманғазы ауданы Сүйіндік Балғыдық ауылдарынан дәрігерлік амбулаториялар, және Атырау қаласы Жұлдыз Ықшам ауданы және Дамбы ауылдық округіне қарасты Амангелді ауылынан дәрігерлік амбулаториялық құрылыстары аяқталды. Елордада шетелдік мамандардың қатысуымен 11-ші республикалық ғылыми-практикалық конференция өтті. Шарада неврологиялық мүгедектікті оңалтудың тың әдістерін енгізу, инновациялық технологияларды дамыту сынды мәселелер талқыланды. Жиында халықаралық сарапшылар елдегі осы саланың дамуына жоғары баға берді. Реабилитология мен курортологияның басым бағыттары тақырыбында өткен бас қосуда 7 панельдік сессия ұйымдастырылды. Жиында инновациялық оңалтудың техникалық құралдарын енгізу, неврологиялық ауруларды диагностикалау, ботулинотерапия мен артезеуді қолдану, курортология мен реабилитологиядағы тиімді әдістер сынды тақырыптар қаралды. Конференцияға қатысушылар отандық медицинаға қатысты өз пікірлерін білдірді. Я считаю, что Казахстан одна из самых прогрессивных стран. Аутизм белгілері бар және тірек қимыл жүйесі бұзылған балаларды оңалту бойынша Қазақстан озық елдердің қатарында. Мұнда жүргізілетін емшаралар мен қолданылатын әдіс-тәсілдерден бөлек бүлдіршіндермен қарым-қатынас құру жолдарын білуде өте маңызды. Бүгін мен бұл салада білімі мен тәжірибесі мол үздік мамандар жұмыс істейтіндігіне көз жеткіздім. Мұнда кәсіби мамандар жұмыс істейді. Қазақстан науқастарды оңалту шараларын жүргізу бойынша үздік нәтиже көрсетіп отыр. Мен де осы шараға қатысып оңалту тобының мүшесі болғаныма қуаныштымын. Қазір елде ерекше күтімді қажет ететін 732 мың адам тұрады. Ол жалпы халық санының 3,6% құрайды. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова айтты. Министр балаларды оңалтуда медициналық, әлеуметтік және педагогикалық бағыттарды қамтитын мультидисциплинарлық тәсілдің маңызы зор екенін атап өтті. Оған қоса айрықша қажеттілігі бар балаларды үй жағдайында оңалтудың цифрлық күнделігі енгізіліп жатыр. Совместно с общественным фондом Казахстан халқына мы Биыл Қазақстан халқына қоғамдық қорымен бірлесіп оңалтудың техникалық құралдары қажеттіліктерін бағалау және іріктеумен мүгедектігі бар балаларды үй жағдайында оңалту пилоттық жобаларын іске асыруға кірістік. Соның аясында іріктелген 157 баланың 73-і қазір үй жағдайында емделіп жатыр. Тәжірибе көрсеткенде балалар аяқта нық тұрып өздері отыра алатын деңгейге жетті. Қазір бұл бағыттағы инновациялық жобаларды дамыту қолға алынып жатыр. Елде ерекше күтімді қажет ететін азаматтардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсарту бойынша 2025 жылға дейінгі ұлттық жоспар іске асырылып жатыр. Министрлік сарапшылық қоғамдастықпен бірлесіп 2030 жылға дейінгі инклюзивті саясат тұжырымдамасының жобасын әзірледі. Жыл сайын науқастардың оңалтудан өтуіне мемлекет тарапынан қомақты қаржы бөлінеді. Қазір өңірлерде заманауи бағытта жабдықталған арнайы инновациялық орталықтар жұмыс істеп тұр. Қазақстанда біздің компанияның үздік деп танылған құрал жабдықтары тұр. Бұл құрылғылардың көмегімен елдің түкпір-түкпірінде науқастарды оңалту шаралары қарқынды жүргізіліп жатыр. Азаматтардың денсаулық жағдайын жақсартып, бұл саланы одан әрі жетілдіру жоспарда бар. Алдағы уақытта ерекше күтімдегі азаматтарды санаторлық-курорттық ем қабылдауға жіберу бойынша арнайы жоба іске қосылады. Келесі жылдан бастап айрықша қажеттілігі бар адамдарға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсететін субъектілер лицензияланады. Әлеуметтік қамсыздандыруға жеке кәсіп өкілдері тартылады. Одан бөлек көмек пен қолдаудың қажетті көлемін анықтауға мүмкіндік беретін жан басына шаққандағы қаржыландыру жүйесі іске қосылады. Зинас Тұрғазиева, 24 KZ. Елде аутизмі бар балалар алғаш рет велоспортпен тұрақты түрде айналысуға мүмкіндік алды. Астанада велоспорт баршаға жобасы аясында ерекше күтімдегі жасөспірімдердің қатысуымен бірлескен жаттығу өтті. Спортты шараға арна тілшілер де барып қайтты. Сарыарқа велотрегінде өткен спорттық шараға 30 адам қатысты. Айрықша қажеттілігі бар балаларға арналған форма, құрал-жабдық, велосипедтер мен көлік сатып алынды. Велолегенд клубының мақсаты балаларды жаттықтырудан бөлек, оларды халықаралық жарыстарға шығару және елде паравелоспортты дамыту. Бізде ең басты мақсат спорттық нәтижелер көрсету. Ол жай ғана секция емес. Әр балаға жеке қарау керек негізі. Балалар әртүрлі. Бір балалар келгеннен бір
екіш жаттығудан кейін үйреніп кететін балалар да болады. Кейбір балаларға бір 3-4 ай керек. Жан-жағынан жай ғана тренировка ғана емес, мысалы баланың поведениесіне, физически, және моральна жан-жағынан осы тренерлер болып жұмыс жасаймыз. Іріктеуден өткен 30 оқушы орталықта аптасына 3 рет велоспортпен шұғылданады. Ол аутизмі бар жеткіншектердің төзімділігі мен эмоционалдық көңіл-күйіне әсер етіп қана қоймай, қоғамға бейімделуіне де септігін тигізеді. Қос дөңгелекті көлікті меңгергелі балалардың қозғалыс дағдылары да жақсара түскендей дейді ата-аналар. Немерем менің Галиев Амир, 11 жаста. Балаға өте күшті көмек береді. Бұрынғыда емес, бұрын қорқақты, отыра алмайтын. Оның бәрін үйретті. Қазір велосипедке күшті жүреді, жақсы жүгіреді. Ұнатады өзі велосипедті. Моего сына зовут Ерсултан, ему 10 лет. Ерсултан біздің ерекше баламыз. Ол 10 жаста. Біз оған сай келетін спорт түрін ұзақ іздедік. Бұған дейін жүзу, футбол сынды секцияларға барып көрдік. Қаламызда велоспорт клубының ашылғанына өте қуаныштымыз. Бұл оның физикалық дағдыларын дамытып, әлеуметтік ортаға сіңісуіне ықпал етеді. Ерсултан бүгін жылдамдықты әдеттегіден арттырып, жақсы нәтиже көрсетті. Алдағы уақытта үлкен турнирлерде бой көрсетеміз деген сенімдемін. Соңғы кездері елде ерекше күтімді қажет ететіндерге арналған оңалту орталықтары, мектептерде инклюзия кабинеттері және тегін спорт секциялары ашылып жатыр. Ал ауылдық жерлерде спорт алаңдары қалаларда ірі кешендер бой көтеріп келеді. Зілнәс Тұрғазыева, Жарқын Өрден, 24 кейзет. Жамбыл облысында Қазақстан қарулы күштерінің үздік сержанттары анықталды. Республикалық үздік сержант байқауына елдің барлық аймағынан іріктелген 118 әскери қатысты. Олар 5 күн бойы жауынгерлік дайындығы мен білім біліктілігін сарапқа салды. Тілшіміз Мерей Байет айтсын. Жалпы әскерлік жарысқа өз өңірінде үздік атанған сержанттар қатысты. Жауынгерлер 7 номинация бойынша бақ сынады. Білім сайысында әскери жарғыларда жатқа айтса, өнер кезеңінде шығармашылық қабілетін ортаға салды. Үздік батальон сержанты аталымында десанттық шабуылдау бөлімінен келген Жігер Нұршабаев үздік атанды. Қарсыластардың барлығы оңай болған жоқ. Барлығы дайындалған, білім жағынан да, физикалық жағынан да ой-өрістері жақсы дамыған жігіттер болды. Қарсыластар барлығы жақсы дайындалып келген. Өскелең ұрпақ осы бізге қарап, рух алып жігерленеді деген ойдамын. Жарыстың ең маңызды кезеңі жауынгерлік дайындық, сержанттар нысанаға дәл ату, қаруды бөлшектеп қайта құрау, граната лақтыру, алғашқы медициналық көмек көрсету бойынша дағдыларын көрсетті. Бұзылған рацияны жөндеп байланысқа шығу және 15 келілік жүкпен 10 шақырымға жүгіру сындарынан өтті. Жарыс қорытындысы бойынша Аягөз қаласынан келген Дархан Аслан еліміздің үздік сержант атанды. Ол бұған дейін Арменияда өткен әлем жауынгер байқауында ел құрамасымен барып, бірінші орынды иеленген. Бұл барлық қызметінің көрсеткіші, тек осыған дейін де басқа жарыстарға қатысып, көптеген тәжірибенің арқасына жеткен бірі ғой бұл да. Әскери адам болғандықтан біз әскери киім кигендіктен ол барлық жерде қай жерде болсын да өзіміз барлығына үлгі болып жүрміз. Сержанттар сайысына Америка Құрама Штаттарының әскери қызметкерлері де қатысты. Олар қорғаныс министрлігінің ақш пен меморандум аясында аймаққа келген. Жалпы сайыс жауынгерлерге өзара тәжірибе алмасуға мол мүмкіндік беріп отыр. Мынау жақсы көрсеткен үздіктердің тәжірибелерін жинауға. Олар қандай мүмкіншілікпен осы дәрежеге жетті. Қандай жаттығулар жасады деген сияқты нәрсенің бәрін сараптап енгіземіз қайтан. Бұл әшейін ғана жарыс емес, сержанттың қыр сырын 8 қырлы 1 сырлы болады деп сержанттар біз дайындаймыз. Өйткені сол сарбазды дайындайтын сержант. Қорғаныс министрлігі мамандарының сөзінше, республикалық жарыста жеңіске жеткендер халықаралық жарыстарда ел намысын қорғайды. Сонымен қатар қызметте өсуіне де басымдық берілмек. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Елдар Байділда, 24 кейзет, Жамбыл облысынан. 24 кейзет арнасында түскі жаңалықтар, біз хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы 2025 жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялады. Бұл техникалық және кәсіптік білім берудің ел үшін ерекше маңыздылығын көрсетеді. Үкімет алдына экономика құрылымын жаңғырту бойынша өршіл міндеттер қойылды. WorldSkills Қазақстан 2024 ұлттық чемпионатының қатысушыларымен кездескен Олжас Бектенов осылай деді. Сондай-ақ техникалық мамандықтардың маңыздылығына тоқталды. Әрі қарай үкімет басшысы колледж директорларымен кездесіп, кадр дайындаудағы өзекті мәселелері талқылады. Айта кетейік, биылғы білім бәйгесіне 525 студент қатысып отыр. Олар 30 бағыт бойынша өзара мықтыны анықтайды. Франция патшайымы Мари Антуанеттаның Гауһар алқасы Женевадағы Сотбес бәс саудасында 4 миллион 800 мың долларға сатылды. Асыл бұйымның салмағы 300 қарат.
Аукцион ұйымдастырушыларының айтуынша, әшекей 18-ші ғасырдағы ұлы француз революциясы кезінде жасалған. Оған Франция патшайымы ешқашан иелік етпеген. Сол заманда графиня Жанна Ламот патшайым атынан жасырын түрде оған тапсырыс берген деседі. Кейін Ламоттың өтірігі шығып абақтыға қамалған. Бірақ қиын қыстау кезеңде патшайымның қымбат әшекейге тапсырыс бергені туралы қауесеттерді ел арасында кейіннен тарап кетеді. Аталған бұйымды кімнің сатып алғаны әлі күнге шейін белгісіз. Қадырлы көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы, жаңалықтарымыз тәмәм. Сәлден соң 17:00-де сіздермен қайта жүздесеміз. Ал біздің жаңалықтарымыздың басқа да ақпаратын төменде көрсетілген әлеуметтік желідегі парақшаларымыздан көре аласыздар. 24 кезет әр шаңырақта болсын.